Бұл елімізде 315 мыңнан аса азамат алғаш болып ұлттық қордан аударылған ақшаны өз мақсатында пайдалана алады. Шотқа түскен 100 долларды оқу ақысын төлеуге немесе үйдің депозитіне жұмсауға болады. Бірақ тізімдегі 315 мың адамның ішінде шетінеп кеткен балалардың да есімі бар болып шықты. Таңырқаған ата-аналар мұны әлде біреулердің қордың ақшасын қалтасына басу үшін жасаған әрекет емес пе деп алаңдаулы. Анық-қанығын Сымбат Серікқызы зерттеп көрді. Жанерге бұл ұлттық қор балаларға жобасынан аударылған ақшаны алғашқы болып пайдаланған жастардың бірі. Шотымызға 100 доллар түскен соң алдымызға екі таңдау қойылды. Бұл ақшамен оқу ақысын төлеу немесе болашақта алатын баспанамызға депозит ретінде салу. Мемлекеттік грант иегері болғандықтан таңдауын екіншісіне түсті дейді. Бұлам деп шештім. Отбасыдан депозит ашып, біздің жаңа ресімді қойсақ, 100 долларды сол депозитке салып берді. Ал ресми дерекке сүйенсек, жоба іске қосылғалы 5845 адам шотындағы қаражатты шешіп алған. Оның 2600-і ақшасын болашақ баспанасына салса, қалған 3200-і оқу ақысын төлеген. Жалпы осы жылы 315 мыңнан аса адам 18 жасқа толып, шотындағы 100 долларды қалай жұмсайтынын шешуі тиіс. Бірақ қордың ақшасы жоқ адамдарға да аударылып кеткен болып шықты. Арнамызға анонимді хат жолдаған көрерменіміздің айтуынша, 2008 жылы дүниеге келе сала шетінеп кеткен баласына да ақша түскен. Жалпы ол ақшаны негізін ұлттық қор айтқан бала 18-ге толған кезде алады деші. Менің түсінген бойынша шетінеп кеткен бала 18-ге полюбому толмайды, ол өліп қалған адам. Ол алынбайды, ол қорда қалады, ертең әркімнің бір қалтасына кетеді. Мәселенің анық-қанығын жобаға жауапты бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан сұрадық. Ондағылар дүниеден өткен балалардың есебіне ақша аударылып кеткенін мойындап отыр. Бірақ бұл жүйедегі болмашы қателік қана. Көбіне шетінеп кеткен шақалақтың ата-анасы қайтыс болғаны жайлы куәлік жасатпаса бала базадан шықпай қалуы мүмкін. Ал біз жеке тұлғалар деректер қорының берген мәліметіне сәйкес жұмыс істедік дейді. Қазір біз мысалы 7 миллионға жуық бала бар, оның бәрін бірдей тексере бермейміз. Бізде база бойынша ол балалар өмір сүріп жатыр деген ақпарат бар, сол бойынша біз есеп шығарып қойдық. Егер қате есептелген болса, онда ол ақша жиналады да жылдың қорытындысы бойынша басқа бөлінбей қалған балаларға соны есептеліп, жаңағы түзетіліп, келесі жылдың сомасына қосылып, басқа балаларға, бәр балаларға қайтадан бөлінеді. Ескере кететін жайт, егер бала ұлттық қор балаларға жобасы басталғанға дейін өмірден өтсе, ақшаны ешкім қолдан алмайды. Ал 2024 жылдан кейін қайтыс болса, 18 жасына дейін жиналған қаржы мұрагерлеріне, яғни ата-анасы немесе туыстарына беріледі. Сондықтан қаржы әлде біреулердің қалтасында кетеді деген жаңсақ пікір дейді жауаптылар. Ал экономистер ұлттық қордың ақшасына қол сұғу толастамай тұрғаны жасырын емес деген пікірде. Дәл осы жылдың өзінде қарасақ, бізде су тасқыны болды, қаншама шығындар келіп жатыр бюджетке. Демек жыл соңына дейін тағы ұлттық қорға үкімет тарапынан қол сұғылуы мүмкін. Енді жоспарланған мақсатты аударымдардан бөлек тағы аударымдар болуы мүмкін. Ал ол әрине инвестициялық кірістілігіне болсын ұлттық қордың кері ықпалын тигізеді. Демек 100 доллар емес, келесі жолы 50 доллар түссе, онда қалай әсер етеді қоғам? Бұл бірінші кезекте ұлттық қорды басқарып отырған мамандардың жауапкершілігінде. Егер ұрпағымызға мейлінше көп қаржы қалдырғымыз келсе, қорға қол жая бермей, кірістілігін арттыруымыз керек дейді экономист. Ал оның бірден бір жолы сырттан қайтқан активтерді соған салу екен. Осылайша балаларға жыл сайын түсетін қаржыны тым болмаса 200 долларға дейін өсіруге мүмкіндік бар. Сымбат Серікқызы, Ерлан Сарманов, Адамекен Бизнес.